теңсіздіктегі тің мән аралығын табыңыз бізге берілген 5x қосылған жеті үлкен болу керек үш көбейтілген x қосу бірге x қосу бір бізде жақшаның ішінде келді. біз теңсіздіктің шешімін табу үшін x-терді, yani x-терді, яғни і бар өрнектерді теңсіздіктің сол жағына жинап алғымыз келеді яғни yani, бізде болады 5x қосылған жеті үлкен болу керек теңсіздіктің оң жағында көбейтудің үлестірімділік қасиетін пайдаланып жақшаны ашсақ яғни үшті ең алдымен біз X ке көбейтеміз қосамыз үшті бірге көбейтеміз сол кезде бізде үш көбейтілген икс бұл болады үш икс қосылған үш көбейтілген бір бұл бізде үш болады бәрекелді біз х-терді теңсіздіктің сол жағына жинағымыз келгендіктен теңсіздіктің оң жағынан үш ті алып тастауымыз керек үш иксті теңсіздіктің екі жағынан да алып тастаймыз сол кезде бізде 5x азайтылған үш x бұл болады 2x қосылған жеті сақталады бұл үлкен болу керек бізде үш x пен үш x қысқарады бұл бізде үш ті азайтқанымыздың негізгі себептерінің бірі осы болды үлкен болу керек бізде үштен бәрекелді енді бізде теңістіктің сол жағында тек қана икстер қалу үшін біз 7-ні алып тастау керек біз. яғни азайтылған жеті азайтылған жеті бәрекелді бізде не қалатынын байқайық Жетімен мен жеті бізде қысқарады сол кезде теңістіктің сол жағында тек қана 2x қалады үлкен болу керек үш азайтылған жеті бұл бізде теріс сан минус 4 болады бәрекелді бізде енді соңғы қадам ретінде біз теңсіздіктің екі жағында да ге бөлуіміз керек өйткені x-тің алдында тұрған коэффициент бұл екіге тең ал бізде екі бұл оң сан болғандықтан біз теңсіздіктің екі жағын оң санға бөлсек таңба сақталады ал бізде теріс санға бөлсек онда қарама қарсы таңбаға өзгереді сол кезде бізде теңсізтіктің сол жағында тің өзі қалады үлкен болу керек бұл минус төртті екіге бөлсек бізде шығады минус екі яғни жауабымыз X үлкен болу керек минус екіден бәрекелді ал енді сандық түзумен біз тің мән аралығын белгілеп көрсетейік сандық түзуімізді дұрыстап белгілеп алайық. Бәрі келді. Сандық түзуіміздің бойынан біз минус 3, минус 2, минус 1, 0, 1, 2, 3. және де тағы басқа нүктелерді белгілесек болады. Бәрі келді. Бізде айтылып тұрғаны бойынша x үлкен болу керек минус 2-ден ал байқап болсаңыздар x үлкен немесе тең емес жай ғана үлкен болғандықтан біз бұны іші боялмаған шеңбермен қоршаймыз яғни бұл дегеніміз бізде минус 2 шешімдер аралығына кірмейді деген сөз ал одан үлкен яғни барлық бізде шешімдер барлық сандар бізде шешімдер аралығына кіретін болады ал біз ол үшін шешімдер жиынындағы бір нүктені тексеріп көрейік яғни 0 нүктесі бізде шешімдер жиынына кіріп тұр сол себепті 0 0-ді қойып тексеріп көрсек яғни 5 көбейтілген 0 қосылған жеті үлкен болу керек бізде 3 көбейтілген 0 қосылған бірге байқап отырсаңыздар бес көбейту 0 бұл ноль қосылған жеті жетінің өзі болады үлкен болу керек 0 қосылған бір бір бірді бір үшке көбейтсек үш жеті үштен үлкен болды бәрекелді жеті үштен үлкен яғни ноль бізде шешімдер жиынына кіріп тұр ал енді шешімдер жиынына кірмейтін нүктені көрейік бізде мысалға минус үшті минус үш мысалға бізде бес көбейтілген минус үш қосылған жеті бұл тексеріп көрейік бұл үлкен бола ма екен үш көбейтілген минус үш қосылған бірге 5 көбейтілген минус 3, бұл бізде теріс сан минус 15. Оған жетіні қоссақ, бізде болады минус 8. Ал тек серіп көрек, минус 8 үлкен болам екен, минус 3 қосылған бір бұл минус 2, бұны үшке көбейтсек, минус 6. Байқа болсаңызда, минус 8, минус 6-дан үлкен емес. Бірақ бұл жақсы, өйткені біз белгілеген шешімдер жиынында минус 3 жатпайтындықтан біз жататын яғни шешімдер жиынының ішінде жататын бір нүктені және жатпайтын бір нүктені тексеріп біздің алған шешіміміздің дұрыс екенін аңғара аламыз